Vilems alstamais. Ортада Олжас пен Диана, Галина мен түскен видеосына байланысты мәселені талқылап жатырмыз. Олжас? Венера ханым, бола ма? Болады. Бірінші Олжас жауап берсе, е? Олжас, Диананы көріп отырсың, көңіл күйі түсіп отқаны. Иә, сол. Қыз тіпті сыртта жылап та алған болатын. Негізі, қазір Диананы жалпы қазір көрмей тұрып, менде бойымда бір кінәлі сезім оянған жоқ. И қазір Диананың жағдайын көріп, мен шынымен де бір ыңғайсызданып отырмын. Негізі ол видеоны қазір шыққаннан кейін тағы да бір көріп алу керек болып тұр, қалай болғанын. Сен қазір әзілдеп отырсың ба? Жоқ, мен серьезно айтып отырмын. Жоқ, мен шынымен ыңғайсызданып отырмын. Қазір Диананың алдында. Мадина деген сен не болды? Саған бүгін Олжас? Жоқ, мен просто кеше бір жұмыс жөнінде сондай бір кісімен сөйлескен едік, сол аты есіме түсіп кетті. Диананың алдында ыңғайсызданып отырмын. Жалпы Диананың алдында кешірім сұраймын, егер де бір артық кеткен жағдайым болатын болса. Венера ханым, айт батыр, үш сұрақ қойғым келіп тұр. Үш сұраққа жауап ала салайыншы, ешкім бөлмесе. Үш сұрақ қоя салайыншы. Олжас, сен жаңа айтып жатсың да, байқамай ұстап қалдым ол жағын деп. Если қателеспесем, ол видео үш рет түсірілген. Және екінші сұрақ, сен айтып жатсың, бұл нәрсе маған қалыпты жағдай деп жатсың. Ал эфирдің басында сен айтқансың, байқамай ұстап қалдым деп. Сен үшін бұл қалыпты жағдай ма, әлде байқамай ұстап қалдым ба? Қалыпты жағдай или байқамай ұстап қалдым? Ал бірінші сұрағыма жауап берсең, үш рет түсірілген дубльда үш рет те байқамай ұстап қалдым ба? Короче, ең біріншісінде байқамай ұстадым, қалған екеуінде байқамай ұстап қалдым. Жоқ, просто байқамай қалыпты жағдай болып кеткен ғой ол. Мен мына жерде Галинаға айтқым келіп тұр да, неге сен өзіңді жеңіл қылып көрсетесің? Сен жеңіл қылып көрсеткеннен кейін жеңіл жігіттер сен пайдаланып кетуге тырысады мына жерде. Атыңнан бір жақсы ат шыққан жоқ қой осы уақытқа дейін. Ақпаратың бар, басқаң бар, енді мына әңгіме шығып тұр. Кішкене өзің дұрыс жағын өзгертпейсің ба? Мен ешқандай да өзімді жеңіл көрсетуге тырысып жатқан жоқ. Мен өзім қандаймын солай көрсетемін да. Мына жерде барлық спростың барлығы менен емес, сен Олжастан ал. Мен ешқандай кінәм жоқ. Бұл жерде барлығы кадр үшін жасалған нәрсе. Мен құлап кетейін деп жатырмын. Мен құлап бір жерде жатсам жақсы ма мысалы? Сіз көтерме деп айтсаңыз Олжас көтермейді ғой. Ақымақ емес қой ол да. Сіз көтерме деп айтқанға тыңдап көтере саласыз. Олжас, енді Олжасқа бір сұрақ қоя кетейінші да. Олжас, мен саған айттым ба? Айтқан жоқ емеспін ғой да. Мысалы, айттым ғой мен саған. Олжас, осылай істемей қояйық. Мысалы, келесіде басқаша істейік, былай айнала салайыншы деген кезде, сен жоқ, жаңадай істейік дедің да. Бірақ та көтеріп алған өзің, мен не істеймін енді ер азаматты? Мен түсір деп, мен мініп жүрген ештеңем жоқ қой, түсір деп түсіп кеттім ол жерде. Былай болды, мен айтып берейін. Сыртқа шыққаннан кейін мен сөзімді аяқтап алайыншы. Сыртқа видео бітіріп шыққаннан кейін мен Олжасқа мен саған айттым да. Диана мына нәрсеге ренжіп қалмай ма? Жақсы түсінеді ма? Нормально түсінеді ма? Мен біртүрлі болып жатырмын деп айттым мен. Жоқ, енді менің қазір жауап бересің ғой. Жоқ, мына былай да. Жаңа тақырыптың басында Қасым Жомарттың жаңағы смайликтеріне, ол жігіт адамның комплиментіне кәдімгідей қабақтарын бүйтіп маған жазбады да. Ал енді тұрып мына юкпаның астына қолын кіріп кеткен кезде сыртында үш рет бір емес, үш рет ужас емес, видеода анық көрініп тұр ол. Қайға құлап бара жатсың сен? Күліп мәз болып үстінде иығында жүрсің оның. Енді жылайын ба? Мен не істеймін енді? Жылайтын нәрсе? Шыққаннан кейін барып мен айттым нормально ма деп. А нормально десе не істейсің онда? А дальше түсіре бересің ба видео үшін? Мұса, қоя салшы. Мына жерде өзің қандаймын деп басқа жігітті сөйтіп не істемей ақ қойшы. Басқа қыздардың артын ұстап жүрген мына жерде любой қыз болсын. Не дейді? Стоп. Бәле жауапқан кезде Мұса, мына жерде бірдеңеден құтылу үшін мен айтып кетсем болды екен деген мәселені қояйықшы. Осы жерде ше ешқандай фактсыз, ештеңесі жоқ, маған атакаға шықты, өзің сондай, өзің бізге де келіп жатыр деген сияқты. Мұса, енді мына жерде мен де түсінуге тырыссаңызшы, мен не осы нәрсені специально жасадым ба осындай тема шықсын деп? Енді Қасым Жомарт та түсінсін деп ретінде дейікші. Мұса, қазір иә саған жаңағыдай лайк басып лүпілдетіп жазып жүргені, соған қатты ашуланасыңдар, реакцияны қатты бересіңдер да. Ал жігіттің мынау кәдімгі ұят нәрсесіне, мысалы бұған нормально қарайсыңдар. А мен нормально қарап отырмын ба? Мен Олжастың өзіне айттым ғой, Олжас осылай болса мен біртүрлі болып жатырмын, Диана ана жақта қалай қарайды деген сияқты. Мұса, мына жерде үлкені өзіңізсіз ғой, мына жерде барлығын саралап отыратын. Галина, сіз ойламайсыз жақсы, сіздің үміткеріңіз осы қылықтарыңыздан кесеге жоқ деп айтты деп. Осылай жігіттермен қырмыстасып жүргеннен кейін осыдан кесеге жоқ деп айтты деп ойламайсыз ба? Осы қыздарыңыз көргеннен кейін қызыңның аузын жаптырып отыра аласың ба? Жоқ,
Неге? Менің аузымды жаба алмайды, потому что мен біл көргенімді айтып отырмын. Потому что жалпы негізі любой қыздың намысына тиетін нәрсе ғой, ондай видеоға түсу деген сияқты. Енді ана жерде символика, екеуің жұпта емес, екеуің бір-біріңе ешкім емессіңдер, былай ойлап тұрсам. И Галина сұрақ қойым келеді де, видео үшін жолдасың қолын ұстайсың, мына Олжасқа аяғын ұстатасың, тағы қай жеріңді кімге ұстатып жүрсің? Мен бұл жерде видео үшін Галинаға емес. Мен ана жерде Диананың өзіне айтқым келіп отыр да, жауап алған жоқпын. Мен ешкімге еш жерімді ұстатып жүрген жоқпын. Жанер, мына жерде ондай нәрсе айтпай қойшы, пожалуйста. Бірақ мен Венера ханым осы тұрда қазір Диана үміт Олжастың қызынан сұрағым келіп отыр. Диана, қателеспесем, сіз Асламен стримда прямой эфирде ырбыңдасып отырдыңыз. Сіз өзіңіз ойламайсыз ба, осы істі көріп Олжас қазір әдейі істеп отыр деп, мысалы, қырсыққанда? Ырбыңдасқанда ол жерде сіздер... Мен жоқ, ырбыңдасты деп бүйтіп артық айтпаңдар, просто отырды деп айттыңдар. А жауап бердім. Сіздер ол жерде ешкім кіріп көрген жоқпыз, қандай әңгіме айтқанымызда қандай. Мына жерде жұптары барлардың өзі стрим ойнап жүр, ешкім ештеңе деп жатқан жоқ мысалға. Ол жай стрим. Және де... Мен Асланмен барып кездесіп, жеке кездесіп, ешқайға шығып жатқан жоқпын ғой. Иә, және бір нәрсе айта кетейінші, мына жерде в последнее время Асланмен қатысты әңгімелер көбейіп кетті. Сен Аслан өзіңді андай мачо санап кеткен жоқсың ба случайно? И сен бүкіл білікті, ой, бүкіл былықты жасап аласың да, сосын дым білмегенде былай отырасың. Бәлкім қыздар сендер де қоясыңдар оған повод бере беруге, чтобы өзін аспанға көтеріп ұстауға. Сіз де кірмей қойсаңыз болады, біліп тұрсыз, Аслан бәрібір сізді қорғап шықпайды, деп алып көкірегін керіп отыр. Қойсаш сен осындайынды, болды емес па? Мен мынаққа жауап беріп кетейін. Мачо емеспін негізінде. И және де қыздарды үйтіп түсірудің қажеті жоқ, повод бермеңдер деген сияқты. Ешкім маған повод беріп жатқан жоқ. Менің өзімнің ақ көңілділігімнен сондай нәрсе болып тұр. Енді сол нәрсеге кінәлі деп ойламаймын. Мен... Және де Диана мен ондай қарым-қатынас бізде емес. Біз жай ғана сөйлесіп, дос ретінде жақсы араласатын адамбыз. Ол жасты біледі. И стрим болғаннан кейін ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Қыздармен араласуды қойшы. Енді кім еркектермен барып араласа ма? Әңгіменің тоқетері қыздармен араласуды қой. Именно біреудің қыздарын таңдап ала дегенсің, соларға квартира іздейсің. Стримға кіргенде сен өзіңе өзіңнің Динаны танытуың керек еді. Айналаңда достарының қаншама проблемасы бар, соларды шешіп жүрсеңші лучше. Иә, бірақ келсем, я ақ көңілділігім түбіме жететін болған сияқты. Иә, бірақ ол ақ көңілділігім енді өзімде қалады, ол туа біткен менің қазым деп. Мен таңғалып отқаным қазір абы. Олжас спокойно отыр да қазір, білмеймін. А кеше осы жерде осыны жасады, мен жүрегімді емдейтін екінші адам келді деген сияқты айтты ғой. А бірақ мен Олжас сен қазір спокойно отқан түсініп отқан жоқпын. Бұл жерде неге сен ұялып қазір бір андай бір өзіңді қоятын жер таппау керексің деп ойлаймын. Және де қазір өзіңнің үміткеріне біріншіден, екіншіден жаңа көмді саған Галинадан кешірім сұрау керек деп ойлаймын. Сосын Галина, сен де жаңағы істеген нәрсең үшін Дианадан үміткер... Дианадан... Микрофонға Жанель. Дианадан кешірім сұрау керек деп ойлаймын, Венера ханым. Жоқ, бағанадан бері, эфир басталғаннан бері қасым жомарт Галина жазды деп сразу микрофон алып, мына жақта қазір Галинадан кешірім сұрайды деп, не болды саған Галина, Галина деп. Қазір мен Мұсаны бір рет қорғаншы, ойбай асылып қаласың сен мына жаққа барып. Но не ол, Венера ханым қызғанып отыр ма, мен түсінбедім. Неге сондай көзқарас Галинаға байланысты? Енді қолдау сөздерін бір емес, бірнеше рет сенің тарапынан. Жанелдің сұрағын естіп отырсың ба? Жаңағы ғой, Венера ханым айтқаны болды. Кемеңгер? Бәлкім видео үшін тоже бір жерін ұстап жүрген шығар. Жанель? Бұл енді Венера ханым өте артық, енді қазір кешірім сұра деп айтсам, тағы да Венера ханым мен қорғаған сияқты болып қаламын да, білмеймін, мен сөзім жоқ. Галина? Мен Венера ханым негізі бар ғой, дұрыс естімей қалдым. Жанель, нағыз дедің, сен кемеңгерге бір жерін ұстатып жүрген шығар дейсің ба? Қалай қалай? Видео үшін. Видео үшін, а бізде видео түсірілген нәрсе болды ма? Білмеймін ғой, енді видео бәрімен түсіріп жүрсің, кемеңгермен де түсірген. А сен видео түсірген видео көрдің ба? Сонда видео түсірілген нәрсе бар екен, білесің ба жалпы? Бар ма сондай нәрсе? Клубқа барған видеода болмады ма? Енді Галиналық көшпеген видео шығады. Клубқа барған видео болып кеткен нәрсені тықпай ақ қойшы ма? Ол жерде просто так біз амандасқан адамбыз, айналайын. Ол кезде ондай болды ма, болмады ма? Кемеңгерден сұрашышы өзің, не айтады екен? Сен менен сұрап жатсың ғой, мен саған сұрақ қойдым. Жоқ, енді сен білмейсің ба, мына жерге әкеліп салмай ақ қой, ондай нәрсе түсінбе. Мен біліп тұрған кезде сұрап жатқан шығармын. Біліп тұрсаң, не зат енді айт енді. Жанель, қазір Венера ханым, мен айтайыншы, бір білмеймін, өтірік болмаған нәрсені бол деп айтудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Жанель, қазір білмеймін, мені түсіріп жатсың ба әлде ол вообще егер де сен білмесең, Жанель білетін шығар. Жанель, неге сен Галинаның тарапына ерекше ашулы болып отырсың? Бұл тек қана бүгін байқалмайды, бұл жалпы сезіледі. Мен Галинаға емес, именно кемеңгерге ашулым, потому что маған айтқан талаптарын өзі орындамайды. Қалай орындамайды? Демек, Галинаға деген ерекше көзқарасын байқадың ба? Жоқ, требует соответствует дейді ғой, требует, но не соответствует, мен де дәл солай деп.
айтсам болады. Если менен ол өзі адал болмаса, менен адалдықты күтпесін. Кемеңгердің шарт орындамағаны және адал болмағаны Галинаға қандай қатысы бар? Демек, екінші рөлде Галина бар ма? А? Бәлкім. Сен, демек, сен шарт қойылғаннан кейін сол шарт бұзылуына шамамен бірнеше күн ғана болды ма? Бірнеше күн ғана болды, негізі басынан бастап былай түсінсіз жағдайлар болды. Қандай? Например, алдында Аннан туған күнде барған кезде, кемеңгермен татуласқанда, мен қалам деп Галинамен бірге қалқаған болатын. Мен қайтып кеттім. Аннаның туған күнде Галинамен кемеңгер қалды, сен үйге қайтып кеттің. Ну, барлық қалды. Проблема бізде 5-6 маусымда туған күнінен шығатын, караоке туған күндерден. Бәсе неге ешқандай былық шықпай қалды десе, мен Жанелдің айтуы бойынша Аннаның туған күнде бір күдікті дүниелер болған секілді, және Ерсұлтанның бір айтары бар, иә, кемеңгер ондай емес, тағысын тағы. Жоқ, енді, конечно, вообще айтыватқан мені вообще орынсыз деп ойлаймын. Өйткені, тем более кемеңгер қалған өзінде ол жерде Галина екеуі ғана қалған жоқ. Бүкіл қатысушылар бар. Тем более Самғат екеуі сол күндері достасты и Самғатпен бірге уақыт өткізгісі келген шығар. Именно Галинамен қалды, просто андай бір тиісе алмай, шаға алмай отқан сияқты мүмкін. Үштікке кіру Олжастың әдеті деп естіген болады ма? Жаңадан келгенде сол әдетін Галинаға жіберген сияқты негізі. Бірақ арғы бір жұпқа почему-то Галинаның аты бүгіндікке көп рет аталды да, соны мен негізі өзім түсінбедім. Және де жаңа Назгүл деген подружкасы бар ғой, ПФФ. Сонысы айтады да, Галина ырбандамайды, жігіттермен ырбан, ну сондай сөздер болды да. Негізінде келіспеймін. Негізі Галинаның өзі де ойнайды, күледі. Енді үш кадр болды, үш кадрда да бірдей істеген тірліктері болды негізінде. Соны мойындау керек, ол мойындамай негізінде, иә, менің кінәм бар деп айтудың орнына, ол барлық жауапкершілікті Олжастың мойнына іліп қойып отыр да. Олжас та негізі кішкене ұялып, кешіріңдерші, иә, қателесіп қойдым, ойланбай қалдым дедің орнына қалыпты деген жағдай түсінбей отырмын. Иә, полный келісемін негізі. Одан қателік тек қана бір тараптан болмайды. Қыз десе повод бермесе, жігіт те бет алып жабыса бермейді ол жерде. Бірақ енді Олжастың жаңағы тірлігі вообще ұят нәрсе негізі. Енді Олжастың тірлігі де Олжастың тірлігімен ғой, бірақ та бұл жақта тірліктен тірлік шығып кетіп жатыр ғой. Енді барынша кемеңгер енді Самғатпен мүмкін жаңа сөйлескісі келген шығар, қалып қалды туған күнде деп жатыр ғой. Сенің ойыңша қалай бұл дүние? Өзіңде болдың ғой сол жақта. Жанель қайтып кетіп кемеңгермен Галина қалып қалды ма сонымен? Иә, мен ол кезде болдым, мен де қалған болатынмын. Одан кейін Жанель мен үйге қайтып баратырмын деп кемеңгер шығарып салуға шыққан болатын. Одан кейін кемеңгер қалдым деді ма, білмеймін, қалам деп айтты-ау деймін. Сосын Жанель маған звондайды, мен де қалам сендермен не деді. Мен енді үндемей қойдым, себебі мен Мединамен, Мэримен отырған болатынмын. Сосын мен Мэрилардың үйіне бара салған болатынмын. Кіріспей қояйын, мен айтқан мені қоспаңдаршы, өтініш, мен еш нәрсе білмеймін дедім, болды, енді араласпайтындай болдым негізінде. Бірақ Галинаға деген қызғанышы, мен ойымша, ол жай ғана повод сияқты, ұрсуға, либо там ренжи салайын деген сияқты, жай ғана Галинаны қосып отырған сияқты негізінде. Себебі кемеңгердің тарапынан ол Галинаға деген көзқарасын мен байқаған жоқпын. Жанелде жай ғана бір повод деп ойлап отырсың, иә, дегенмен де бірақ та қыздардан да сезетін кездер болатын еді ғой. Бір егерде бірдеңе дұрыс емес болып жатса, біз алдын ала сезіп, алдын ала айтып бастаймыз сол дүние. Сондай деп ойламайсыздар ма? Мүмкін, бірақ ол кемеңгердің тарапынан емес, Галинаға жаңадан бері атылып отыр ғой. Дұрыстап былай атыла алмағандықтан кемеңгерге де соны кінәні артып отырған сияқты негізінде. Енді жақын араласатын Анар егерде солай ойлайтын болса, мүмкін солай да шығар, иә. Мәселе жоқ жерде мәселе туындап жатқан шығар енді барынша. Білмеймін енді қалай айтсам екен, Галина тараптан да Галинаға да бір андай бір өтірік жала жабып жатқан секілді. Сен видео түсіріп қалған шығарсың мүмкін кемеңгермен деген секілді. Бірақ та енді Жанел тараптан жай ғана қызғаныш деп ойламаймын ол дүниені. Мүмкін сыртта басқа бір біз байқамаған дүниелер бар шығар. Жоқ, андай нәрсе болады. Мысалы өткенде екеуінің тарапынан Жанел мен кемеңгер бір бірін қызғанып қалды, орынды жақындатты деп, сол кезде Галинаға жақындатты ғой. И сол момент фук Жанел ұстап алды, и содан бастап андай енді біреуге зуб ұстап алсаң, сол моменттерін ұстап қарап жүресің ғой, где косячишь дедім. Фук деген жерлерін аңдап отырады дейсің ғой. Мүмкін біздің Галинаға қарсы Жанелдің біраз айтары бар секілді. Мүмкін бір жинаған ақпараты бар ма екен, кім біледі. Енді қазір нақтылап өздерінен сұрайтын боламыз, мәселе қайдан шықты. Сәл құрметті көрермен, бағдарламамызды жалғастырайық. Ортада Олжас пен Диананың мәселесі талқыланып жатқан еді, бірақ кемеңгер мен Жанелге не болды сіздерде? Енді мен Аннаның туған күнінде кемеңгер Галинамен бірге қалды дедің бе, не дедің Жанель?
Галина ғана болған жоқ, ол жақта енді қатысушыларды қалған болатын, бірақ мен оны солай қабылдадым, потому что уже бір емес, бірнеше рет сондай болып жатыр да. И ол кезде негізі мен оған внимание обращать еткен жоқпын, и бүгін прям қорғап отырғаннан кейін мен ойланып отырдым да, и тұған күнде де қалған сияқты еді ғой. Жоқ, просто бұл жерде бір байланыс бар шығар деген ойға келдің, ә? Және Жанель, жұбың ретінде негізі шығарып салатын ба еді? Негізі сенің ер азаматың? Негізі, я шығарып тастайтын, сол кезде мен өзім попросить еттім, мені шығарып тасташ деген сияқты. Біз сол кезде татуласқан болатынбыз, сол кезде жоқ, мен қалам деген сияқты әңгімелер болды. Онда қалсаң, мен айттым, либо қаласың, и маған вообще жоламай ақ қой, маған вообще жақындамай ақ қой деген шарт болған мен тарапымнан. Кемеңгер? Венера ханым, айта салайыншы осы жерде. Негізі, ол уақытта мен болдым, бәрі қайтып кеткеннен кейін Аннаның құрбылары қалды да, и мен қалып қалдым жалғыз ұл болып. И Аннаның достарымен, енді ол дос балалармен қатты араласпаймын. Кемеңгер сол мен жалғыз қалғанымды көріп, енді кімді Жанелді шығарып тастады да, мен сені шығарып тастаймын, бірақ қайтып келемін. Қайтып келемін деп менің көңілімді ойлап қалды. Өйткені мен анда жалғыз алып қалдым. Содан кейін енді мен айта кетейінші. Досыңа барынша қолдау сөздерін білдіргенің үшін рахмет. Венера ханым, ол ешқандай қолдау емес, ол шындық. Жалпы мен өзімнің туған күнге кешігіп бардым ортасында. Бітуге шамамен бір сағат, бір-екі сағат қалған кезде бардым. Дымға үлгерген жоқпын, даже өзім сырттан достарыммен кездесіп, тамақтанып, сөйтіп келдім да отырдым. Ол кезде Жанель болды, Жанельмен сөйлестім. Примерно нормально қылдық, и самғат бәріміз оттық негізі. И Бота мен Жанель, басында Жанелмен сөйлестік, мен үйге қайтамын, өзім бара беремін деді. Мен айттым, шығарып тастаймын деген кезде, жоқ, өзім қайтамын, сен жібересің ба, нан ұрсын деп айтшы дедім. Дұрыс па? Сондай әңгіме болды. Мен жарайды дедім, хорошо, бар дедім. И одан кейін Бота екеуі такси заказ берді, үйіне барады. Мен Самғат бармаймын дедім, жоқ, Самғат қалады деді. Самғат айтты, мен қалам деді. Мен өзім ортасына келгеннен жарайды. Онда мен де Самғаттың қасына қалам, мен жаңа ғана келдім дедім. И Бота мен Жанель екеуі такси заказ берді, и үйіне қайтып бара жатқан кезде мен сыртқа шығарып салған кезде, жоқ, сен мені шығарып саласың, жоқ, сен мені шығарып саласың деп бастады. Мен айттым, мен Самғаттың қасында қалам дедім. Самғат енді батыр үшеуі қалды тек. Жоқ, қасым жомарт болды. Сол үшеу болғаннан кейін енді мен жаңа ғана келдім ғой, шамалы отырып батырларыма әңгіме айттым, батырдан ұят болады, өзім кешігіп келдім ғой деп сөйтіп түсіндірдім. Бұл ренішті кетіп қалды. И одан кейін Самғат бәріміз болдық. Қызықсыздар сіздер, қазір ғана батыр айтты, иә, мен жалғыз қалғандықтан, Кемеңгер, енді қасым жомарт та бар екен, Самғат та бар екен, Самғат кетіп қалды. Иә, Самғат кетіп қалды одан кейін. Одан кейін батыр қасым жомарт үшеуміз қалдық. Сіздердің әңгімелеріңізде бір шикілік бар секілді, кім қаншаға дейін болды, кім қандай ойды меңзеді, оны алдағы уақытта білеміз, иә. Дүйсенбі күні міндетті түрде талқылайтын боламыз. Бірақ бір шикілік бар екені анық. Неге ерекше ашуланып отырсың, Кемеңгер? Жанелдің қызғаныш сезімі орынсыз деп ойлайсың ба? Жоқ, себебі мен сөзімді аяқтаған жоқ. Және де бұл жерде білмеймін. Жала жауып отыр ғой маған бостамыз. Ол жерде Анна да болды, барлығы болды. Мен аналармен отырдым да, еще мен бірінші кетіп қалдым өзім бөлек, дұрыс қой. Мен өзім кетіп қалдым Венера ханым. Олжасқа мүмкіндік берейікші. Жоқ, қараш, Кемеңгер, бұл жерде ортада Олжас отыр ғой. Олжас, таныстықтарыңыз қалай болады? Негізі. Не істейсіздер? Бізге негізі әлі де сөйлесу керек. Диана, сен сәл асығыстық танытыпсың. Бізде бір сыртқа шығып бір сөйлесетініміз бар болып тұр. Диана, мен сіз үшін уайымдап отырмын, иә, мысалы қазір үйге қайтқаннан кейін отбасыңыз ой пікірінде білдіреді осы жағдайға байланысты. Мүмкіндік бересіз бе Олжасқа сыртта бір сөйлесіп барлығын шешіп алуға? Бердіңіз мүмкіндікті. Бұйырса сіздерді жақсы жаңалықпен күтеміз. Олжас, барынша кешіріміңді сұрайсың деген менің үмітім бар. Ал құрметті көрермен, бізбен болғандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Бұйырса дүйсенбі күні сағат 12:00-де НТК телеарнасына кездескенше сау болыңыздар. Бір болайық.